Жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырақ. Елдор Райымбеков, Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар кезекшісі бөлімінің басшысына қазір тікелей эфирде қосылып көрсек, біз сізді тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Саламатсыздар ма? Қазір төтенше жағдай министрлігінің жедел басқару орталығында жедел штаб құрылды. Республикалық бұл жерде барлық мемлекеттік органдардың тиісті өкілеттері келді. Сонымен бірге Алматы қаласында тиісті азамат қорғау қызметінің барлық жүйесі шұмылдырып жұмыс атқарып жатыр. Арнайы хабарландыру жүйесі қосылып, халықтарға тиісті алгоритм бойынша жеткізілді. Қазіргі кезде телефон құрылымы қосылды, сонымен бірге түсіп жатқан ақпараттарға халықтарға тиісті ақпарат беріліп жатыр. Айтыңызшы, қанша балл болған туралы ақпарат бар ма? Халық не істеу керек жалпы? Иә, біздің институт сол сейсмология байланысты бізде 5 балл құрап отыр. Ақпаратты, бұл ақпаратты тез арада өзінің ведомстволық сайтқа орнатылды және де тиісті әлеуметтік желілерге таратылып берді. Сонымен бірге халықтың қандай іс-әрекет жасау туралы соның бәрі жеткізілді. Көп рахмет, біз жалғастырайық. Құрметті көрермен, осы сәтте дүрбелеңге берілмей, тек ресми ақпарат көздеріне сенулеріңізді сұраймыз. Бұл Алматыдағы жағдай біздің назарымызда.